Жамбылдағы жарылысқа байланысты пойыздар кестеден кешігіп, жүзден аса жолаушы Шымкенттегі вокзалда түнеп шықты. Жолдан қалған жолаушыға ешқандай көмек те көрсетілмеген. Сразу, например, ақшалай қайтарып жатқан жоқ. Карточкамен төлегендерге вообще бір айдың ішінде түседі деп жатыр. Сол үшін адамдар, расчет жасап шығады жолға шыққан адам, өзінің ақшасын мысалды, жағдай барлар бар, жағдай жоқтар бар. Мысал, біреулер айтады, қаз қайтарған мен кейін билет алуға или өз жолымызбен кетуге ақшамыз жоқ дейді. О, билетті сразу қайтарса, енді шамалып, даже үйге де жетіп алар едік дейді. Телевидение кеп жағдайым сұрағаннан бері, одан алдын ешкім кеп сұраған жоқ. Осы телевидение кеп жағдайым сұрағаннан бері, қазір міне сухой паек беріп жатыр, неге десе уже обед болды. Суымыз жоқ еді, мына іштен кіріп суды сұрасақ, бір литр суды 400-450 теңге дейді. Қазына енді осы вокзалдың басшысынан деп беріп жатыр, су қойып байып, дұшырап, нан берді, чай, қант деп енді. Теміржол жалпы ақша қайтару қиын ғой? Иә. Ол бір айда түсті ма, түспеді ма, мен көп жол жүремін саған, бір төркінің басқа жақта. Ол білмейсіз, ұмытта қаласың, ақша түсті ма? Түспейді, по-моему. Мен бір рет қайтару түспеді. Может, таксимен баратын жер, баратын жеріне ақшасы керек, есептеулі бәрі. Ешкімде артық ақша жоқ. Қазір да енді бізге дұрыс сұхбат беріп тұрған жоқ қой, қай жерде екенімен өзі тұрмыз мысалмен. Бүгін өзі маған үш түрлі хабар берді. Біріншісі, пойыз болмайды деді. Екіншісі айтты, билетті өткізбеңіздер, пойыз болады, жүреді деді. Мына кенжекесім бұл айтады, пойыз болмайды деді. Кейін ана бастыққа шықсам, бүгін сағат 4-тен кейін Ришат сақтады. Мен сағат 7-тен бері өше тұрыппын билетпен. Иә, тапсыратын болса маған Каспи Голд через оттечение 10 до месяца дейді. Ол түседі ма, түсмейді ма ол. Қазақстан темір жолы акционерлік қоғамының мамандары жолаушылардың қауіпсіздігін қамтамасыз етіп отырмыз деп ақталды. Бағыттардың кешіккені болмаса тоқтап тұрғаны жоқ деді. Дегенмен таңнан бері 500-ге жоқ жолаушы билеттерін қайтарып үлгерген. Мамандар қайтарылған билеттердің құны толық төленетінін айтуда. Қайтару болып отыр, өз жолаушының өз еркінде. Бұл қайтарса да қайтарымыз сол пойызды күтіп мініп кетеміз дейді. Бірақ 100% жолаушылар қайтарылып жатыр. Қайтарылымы 100% толығымен билет құны қайтарылып жатыр. Айта кетейік, пойыздардың кестеге қашан түсетіні белгісіз. Сондықтан бұлар толық ақпарат әлі де жоқ. Теміржол вокзалдарының анықтама бюросы мен 105 бірыңғай анықтама қызметі сан сауалдың астында қалған. Ботагөз Әбделел, Владимир Соколов, Роман Пірімқұлов, Нар-Ньюс.